Көрмен қауым, бізде қонақтан Наркенже Серікбаева әнші қыздарыңыз. Енді техникалық ақаулар үшін кешірім өтінеміз. Барша көрменнен қош келдіңіз, Наркенже ханым. Қош келдік. Қош келдіңіз, келіңіз. Төрлетіңіз, жайғасыңыз. Техникалық ақаулар таңертең болып тұрады енді. Я, енді. Көрменнен кешірім сұраймыз. Негізі қазір енді Наркенже ханымның сәлден кейін домбыра мен орындауындағы керемет әніне құлақ береміз. Сондықтан ұлттық арнамен бірге болыңыздар дейміз баршаңызға. Наркенже, сіз Шымкенттен жақында көшіп келіп Алматыда шығармашылығыңызды жалғастырып жатсыз. Қаншама жылдық тәжірибесі бар әншісіз ғой, бірақ дегенмен де өңірден келіп Алматыдан шығармашылықты жалғастыру әнші үшін бәрін нөлден бастаумен тең емес пе? Мен үшін олай емес. Енді мені жалғыз қайтадан жаңа бір идеялармен, қайтадан жаңа киіммен деген сияқты бір, қайтадан өзіңді мойындату сияқты бір сәттер болмай ма? Ондай сәттер болмауы мүмкін, бірақ өйткені мен үшін қорқынышты да ештеңе жоқ, қайтадан бастайым деген де ой жоқ. Бірақ енді оңтүстік елемес, осы Алматы өңірі да, Астана өңірі да таниды деп ойлаймын. Өйткені менің интернет желісінде біраз сұхбаттар келіп тұрады. Алматыға концертіне бермейсіз, Астанаға бермейсіз, соның ішінде Алматы мен Ақтау, Ақтөбе көп сұрайды. Наркенже ханым, сіздің расында да әндеріңіз, сіздің өніңіз, дауысыңыз халық арасына, көпшілік арасына кеңінен таралған. Әндеріңізді жақсы біледі, ал түр сипатыңызды тыңдарманның басым бөлігінде біраз білмей жатады. Сол үшін ғой айтып отырған сұрағымыздың да орайы. Осы олқылықтың орнын толтыру үшін жақында ғана осы Анамның тілі әніне бейнебаян түсірдіңіздер, иә? Неліктен дәл осы әнді таңдап алдыңыздар бейнеклипке? Енді менің өзімнің ойым, қазір көп әншілерде енді жаңа туындылар шығып жатады. Бірақ мендегілердің бәрі, менің репертуарымдағы бәрі ескі әндер, баяғы әкем айтып жүрген. Ана өзіміз мысалға Анамның тілі деп әліппені бірінші бетін ашқан кезінде Анамның тілі деп сол әнмен үйренгенбіз. Сол әнмен, жаңағы өзімен ән күй сабағын қатты жақсы көретін. Мектепте де сол әндерді көп айтатынмын да. Міне қазір сол клиптен. Бейнебаяннан үзінді. Үзінді жүріп жатыр. Және бір аңғарғаным осы бейне клипте Гүлназ екеуіңіз қатты ұқсайсыз тұр. Солай ма? Наргенже сияқты әдемі келіншекке. Әдемі келіншекке ұқсасақ, әрине, өзімізде сонда әдемі болдық қой. Екеуіңізде әдемісіздер. Рахмет. Мен бір кездер шашымды дәл осылай түйіп шыққан кездерім болған. Бұрыннан енді көңіл күпірінде орын алған, жүректен орын алған осындай әнді жарыққа шығарайын дедіңіз ғой. Сосын мендегі репертуарындағы болашақта да
өліп қалған баяғы, ұмытылып кеткен, ұмытылып кеткен, ұмытылып кеткен әндерді сол жарыққа шығару. Өйткені бізде енді жалпы жастар емес қой, аталарымыз да бар, апаларымыз аңсайды сол әнді. Сіз енді дәстүрлі әншісіз қой, халық сүйіп тыңдайды әніңізді, естіп те жүрміз дауысыңызды. Көптеген дәстүрлі әншілер эстрада жанрына ойысып қатар ән айтқан уақытта сол стилі сақтап қалады. Ән орындау техникасында. Сіз мына бейнеклипте жалпы әнді өңдеуде аздап өзгертуге тырысыпсыз, иә? Бірақ орындау мәнеріңіз дәстүрлі стилде қалған. Қалай ойлайсыз, халыққа бір эксперимент болсыншы деп ән орындауды да өзгертіп тұру керек пе дәстүрлі стилге? Өзгертіп тұру керек. Жаңағы менің продюсерім Жанар Дугалова сияқты бетіп шығуыңыз мүмкін бе? Жоқ, енді олай емес, бірақ кішкене өзгертулер болады. Жақында бір ән жазып жатырмыз, Құдай қаласа. Сол әнде енді мен сөзбен емес, іспен дәлелдегім келеді біраз нәрсені. Жақында сол ән шықса, соған бейне баян түсірсек, содан кейін соны көре жатарсыздар енді. Продюсер деп қалдыңыз, продюсеріңіз Диета Кейзет тобындағы Жаслан Базарбаев, иә? Салмақты жігіт. Салмақты. Неге продюсерлікке дәл осы жігітті таңдап алдыңыз? Әлде ол кісі сізге өтініш жасады ма? Жоқ, мен өзім жасадым. Сен мен білесің. Өйткені біз 10 жылдан аса біз дос болдық. Әлде доспыз. Енді продюсер болам дегенге дейін біз дос болдық па? Бірақ мен оған айтатын, Жаслан, сен мені білесің. Сен көрші деп, бірақ продюсер болшы маған. Мен өзім саған істейін жаңағы. Қалай тұт? Бірге жұмыс істейік. Бірге жұмыс жасайық деп айтқанем. Бірақ Жасланның жүрегі батыр екен. Қанша ма енді продюсерлер жүр ғой. Қанша оны бетіп, бұлай айтқанмен да көбісінің жүрегі бармады, бірақ білмеймін неге екен. Бірақ енді Жасланның денесі мен жүрегі да сол өзі салмақты кенеді. Енді сіздің әдемі дауысыңызды тағы да естігіміз келіп отыр. Бізде уақыт өкінішке қарай эфирде шектеулі болып тұр, сондықтан бір шумақ, бір қайырма болса, иә? Қандай ән орындап бересіз? Енді бұда қайырма жоқ, бәрі шумақ. Сол енді үш шумағын айтып берейін. Бұның ішіндегі ең жақсы көретін Сәбит Оразбаев ағамыздың әні, Мұқағали Мақатаев ағамыздың сөзіне жазылған «Тоқтап алам атан келеді артыңда» деген. Әнді орындап берейін, соның ішіндегі «Ақылың айыр баста күлкіңді, қайтесің сол күлкі» деген шіркінді. «Бейғам гүлі өспеген соң өз басым бос күлкіні ұнатпаймын бір түрлі» деп менің анам айтатын. Сол анамның сол шумағымен қосып үш шумағы айтып берейін. Үш шумағы эфирге сияды ғой? Сию керек. Сияды ғой, да? Енді жылдамдатып көремін. Кеттік ал. Асықпаңыз, өз бабымен орындайсыз. Солай істе. Тоқта балам атан келеді артыңда, бір мойныңда даря шалқар қар тұлға. Сенің сәби сәттерің мәңіміз қалан, айыр басып ала алмай жүр алтынға. Жүзе жүріп жүз құбылған сағымға, жастық дейтін көктемімнің шағында. Өскен едік сенің анаң екеуміз, осы қартың мәпелеген бағында. Ақылыңа айыр баста күлкіңді, қайтесің сол күлкі деген шіркінді. Бейғам күліп өспеген соң өз басып, қос күлкіні ұнатпаймын бір түрлі. Тоқта балам, атам келеді артымда. Ай, бәрекелді, не деген дауыс. Тембріңіз қандай әдемі, қандай тұнық. Енді сіздің оқымаған әнші екеніңізді біз білеміз. Музыкалық мектепте де, консерваторияда да білім алған жоқ сізге. Дегенмен де, осы өнерге баулыған ұстазыңыз бар шығар? Иә, баяғы жыр шапамыз бар, Набатай Дәулет қызы деген. Сол кісінің енді оқымағаным рас, бірақ сол кішкентай енді бала дауысты осындай кішкене зор дауысқа айналдырды. Зор дауысқа айналдырған Набат Айдаулет қызы деген жыршы апамыз бар. Қазір ол кісі Талғарда тұрады. Әлді менен кейінгі шәкірттері бар. Менен кейінгі поколение. Набат апамызға
амант тілейміз. Осындай шәкірт тәрбиелегеніңізге көптен көп рахмет, мың алғыс. Сізге уақытыңызды бөліп келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Көп рахмет, шығармашылық табыс тілейміз. Алматыға қоныс аударған екенсіз. Бұдан да биік-биік белестерден көріне беріңіз. Рахмет. Көп рахмет. Сіздерге де рахмет. Құрметті көрермен қауым, Таңшолпан бағдарламасында қонақта болған әнші қыздарыңыз Наркенже Серікбаева. Ал бізге берілген эфир уақыты осы тұстан өз мәресіне жетті. Жақсылықта жолығайық. Аман сау болыңыздар, қадірлі ағайын, күндеріңіз сәтті болсын. Амандықта жүздескенше.